Жүрегіңіз таңғажайып мүше. Ол тоқтаусыз жұмыс істейтін күшті бұлшықет. Бұл сіздің денеңіздің жұмыс істеуін қамтамасыз ететін қозғалтқыш. Жүрегіңізге қамқорлық жасау өте маңызды. Бұл ұзақ және салауатты өмір сүрудің кілті. Бұл бейнеде біз жүректі қалай күшті ұстау керектігін қарастырамыз. Сондай-ақ жүрек аурулары және олардың алдын алу жолдары туралы әңгімелесеміз. Дені сау жүрекке бірге сапар шегейік. Жүрегіңізді екі жоғарғы және екі төменгі бөлмесі бар үй деп елестетіңіз. Бұл бөлмелер камералар деп аталады. Жүрек сорғы сияқты жұмыс істейді. Қанды осы камералар арқылы айдайды. Қан оттегі мен қоректік заттарды дененің барлық бөлігіне жеткізеді. Жүрек соққанда луп-дуп дыбысы шығады. Бұл жүрек қақпақшаларының ашылып жабылу дыбысы. Жүректің тұрақты ырғағы қанның үздіксіз ағуын қамтамасыз етеді. Сізді тірі және белсенді ұстайды. Жүрек ауруы, жүрекке әсер ететін бірқатар аурулар. Бұл бүкіл әлемдегі күрделі денсаулық проблемасы. Жиі кездесетін түрі, коронарлық артерия ауруы. Бұл жүректі қанмен қамтамасыз ететін артериялар тарылып немесе бітеліп қалғанда пайда болады. Тағы бір түрі, жүрек жеткіліксіздігі. Бұл жүрек қанды тиімді айдай алмаған кезде болады. Жоғары қан қысымы, жоғары холестерин және қант диабеті, жүрек ауруы қаупін арттыратын кейбір факторлар. Сізде салауатты әдеттер арқылы жүрегіңізді қорғау мүмкіндігі бар. Үнемі жаттығу жасау жүрегіңізді шынықтырады. Аптаның көп күндерінде кемінде 30 минут орташа қарқынды жаттығулар жасауға тырысыңыз. Жемістерге, көкөністерге және дәнді дақылдарға бай теңдестірілген тамақтану өте маңызды. Бұл тағамдар жүрек денсаулығын қолдайтын қоректік заттармен қамтамасыз етеді. Темекі шегуден бас тарту өте маңызды. Темекі шегу қан тамырларыңызды зақымдайды және инфаркт пен инсульт қаупін арттырады. Ғасырлар бойы адамдар жүрек денсаулығын қолдау үшін табиғи дәрілерді қолданған. Мысалы, сарымсақ қан қысымы мен холестерин деңгейін төмендету үшін дәстүрлі түрде қолданылған. Куркума ашық сары түсті дәмдеуіш. Құрамында жүрек ауруларынан қорғайтын күшті антиоксидант куркумин бар. Лосос және скумбрия сияқты майлы балықтарда кездесетін омега-3 май қышқылдары қабынуды азайтып, жүрек денсаулығын жақсартатыны белгілі. Жүрегіңізді нәрлендіру, тұтынуға болатын және болмайтын тағамдар. Дұрыс тағамдарды таңдау, жүрек денсаулығыңызда үлкен өзгеріс әкелуі мүмкін. Тұтынуға болатын тағамдар. Витаминдерге, минералдарға және антиоксиданттарға бай жемістер мен көкөністер. Холестеринді төмендетуге көмектесетін талшықтардың жақсы көзі, дәнді дақылдар. Пайдалы майларға, талшықтарға және антиоксиданттарға бай жаңғақтар мен тұқымдар. Омега-3 май қышқылдарының керемет көзі, балық. Тұтынуды шектеу немесе болдырмау керек тағамдар, көбінесе тұзға, қантқа және зиянды майларға бай өңделген тағамдар. Салмақ қосуға ықпал ететін және жүрек ауруларының қаупін арттыратын қантты сусындар. Холестерин деңгейін көтеретін қаныққан майға бай қызыл ет. Артерияларды бітейтін зиянды майларға толы қуырылған тағамдар. Алдын алудың күші, ерте диагностикалау өмірді сақтайды. Жүрек денсаулығын сақтау үшін үнемі тексеріліп тұру өте маңызды. Дәрігеріңіз қан қысымыңызды, холестерин деңгейіңізді және басқа да жүрек денсаулығының көрсеткіштерін бақылай алады. Кез келген проблеманы ерте анықтау, уақытылы араласуға және жақсы басқаруға мүмкіндік береді. Жүрек денсаулығыңыз туралы кез келген мәселе бойынша дәрігеріңізбен кеңесуден тартынбаңыз. Денеңізді тыңдаңыз. Жүрек ауруларының белгілерін тану. Жүрегіңізде бірдеңе дұрыс болмаған кезде, денеңіз көбінесе ескерту белгілерін береді. Әсіресе, дене белсенділігі кезінде, кеудеде ауырсыну немесе ыңғайсыздық инфаркттың белгісі болуы мүмкін. Аздап күш түскенде де ентігу, жүрек жеткіліксіздігін көрсетуі мүмкін. Басқа белгілерге жүрек соғуының бұзылуы, бас айналу, жүрек айну және қолдарда, арқада, мойында немесе жақта ауырсыну жатады. Осы белгілердің кез келгенін байқасаңыз, дереу медициналық көмекке жүгініңіз. Қорытынды, жүрекке пайдалы болашақ бүгіннен басталады. Жүрегіңіз баға жетпес, оған қамқорлық жасау салауатты, ұзақ өмірге инвестиция.
Жүрекке пайдалы өмір салтын ұстану, дұрыс тамақтану және денсаулығыңызға мұқият болу арқылы жүрек ауруларының қаупін айтарлықтай азайтуға болады. Есіңізде болсын, әрбір соққы маңызды, әрқайсысын жарқын, салауатты болашаққа бағыттаңыз.